Достар, ассалаумағалейкум. Бүгінгі видео антикоррозийная обработка немесе көлікті датқа қарсы жаңағы майлар мен сұйықтықтармен өңдеу жұмыстары жөнінде. Менде Чанган CS55+, осы 2025 жылдың желтоқсан айында сатып алғам, яғни 3-4 ай бұрын. Бірден жасатуға мүмкіндік болмады. Сол мүмкіндік пайда болған кезде осы наурыз айында жасатқам. Так, бұл қызметті жасау үшін енді әңгіменің шыны керек, интернетте бірнеше жаңағы жарнамаларды қарап, адамдарға хабарласып, көп жерлерге соғып бағаларын сұрағам. Сосын Али деген жігіт бар, сол жігітке хабарласып, бардым. Сосын мен Алиден сұрағам, мен осындай видео жасасам, өзінің жаңа пікірлеріңді бересің бе деп. Ол келісті, қазір ары қарай видеода қосам. Достар, мына Али деген жігіт обработкамен айналысады. Осы не үшін обработка жасау керек, соның бәрін түсіндіріп берші бауырым. Жалпы жаңа машиналардың барлығында бұрынғыдай оцинкованный кузов деген жоқ. Бұрынғыдай ваннаға батырмайды машина. Оларда яғни частичный оцинковка, сыртқы есігі, крылосы, капоты дегендей. Жалпы кузов шынақ, асты түгел бізде антикоррозийный обработка жоқ оларда. Оцинковка жоқ. Оларда тек қана кусокпен мынандай болады, міне. Жақында көрсеңіз бар, міне мына жер кусок, мына обработка істеліп тұрған нәрсе. Мына жерде заводтың өзі істеген. Мынаны өзі істеп қойған, осындай шеттер кусоктар болады. Сондықтан алғаннан кейін бір жағынан бұл машиналар алып сатып жүретін машина емес. Көп жыл айдайсың. Бұны жасағанда машинаны шіріп кетпейді, андай 5 жылда шіріп кетеді деген мағына емес. 5 жылда көтергенде андай рыжик болып тұрады. Тат болып. Соны болдырмаудың алдын алу. Яғни ол 5 жылдан кейін ондай тат болғаннан кейін оны істету уже шығын көп болады. Тазалату керек, пескоструй керек. Пескоструй істеу керек полностью, оны одан кейін грунтовать етеді обратно. Одан кейін сыртынан қайта антикоррозийный обработка жасайды. Оның бәрі көп шығынға кетеді. Ал бұндағы біздіңгі обработкамыз анық 2-3 жыл тұрады. Бұл астындағы анық 2-3 жыл тұрады. А көбінесе уязвимый жерлер, мына жерлер нағызына колесный арка дейді ғой мұнда бізде. Дөңгелек айналғанда мына жер пескоструймен олар уақыт өте кетеді. Себебі енді песок атқаннан кейін мынаған бұл түседі. Мына жерлер. Оны уже обработка қайтадан 2 жылдан кейін қайтадан істеп жүруге болады мындай жерлер. Частично. Ал повторно жасаған қымбат па ол? Или ол повторно жасаған частично? Частично жоқ, қымбат болмайды ол деген. Частично қымбат болмайды. Ол бір, біз қазір мына антикоррозийный обработка тек қана сыртқы жағдайды қоршап не істеп қойдық, сақтап қойдық та машинаны да. Енді екінші жағдай бұл обработка скрытых полостей деген бұның іштері. Мынаның іші. Мынаның іші, мына жерде пароктың іші, мына резинкалар алынады мысалы. Резинканы алғанда пароктың іштері. Яғни бұның іштеріне су жиналады да, бұларда ішінен шірейді. Сол себепті обработка скрытых полостей жасаймыз, яғни оның ішіне шланг тағамызда майвиль деген специальный несі бар, өзінің жидкісі. Пуш сала деген сол ма? Пуш сала дейді, халықта ауызда. Майвиль дейді оны. Соны ішіне құямыз, ол майлы, майланып тұра береді ішінде. Яғни ішкі қыртыстар дейді ғой. Темірді қорғайды. Ішкі қыртыстарын қорғайды темірді. Біз қазір сыртынан, яғни біз неден соль, тұз дейді, реагент, химияларды қорғап тұрық қой. Оған тиет, тұз. Бұл сумен шайылып түсіп қалады. Яғни реакцияға түспейді металлмен. Сол үшін керек бұл деген. Негізі ваннаға батырасыз деп жатыр. Бұрынғы машиналарды ваннаға батыратыны түсінікті. Одан кейін мынандай оларда обработка болатын бе? Есімде жоқ просто. Жоқ, обработка жасамайды олар. Оларда да болмайды. Обработка жасамайды, себебі уже кузов оцинкованный. Ол жерде уже горячий цинковка болады, холодный цинковка болады уже. Олар уже андай химияға реакция түспейді, олар уже қорғанған. Бұларда ондай не жоқ. Менде бір видеолар бар, көбінесе кобальттар келеді. Кобальттарда уже заводтан шыққалы, уже салоннан шыққалы, сразу мынандай жерлерінде уже очаг басталады. Ассалаумалейкум баршаңызға. Бүгін бізде сол очередной кобальт. Міне көріп тұрсаңыздар. Жаңа көліктен андай коррозияны очагтар. Көрдім, TikTok'та көрдім. Сосын X5-тарда пароктан басталады. X5-та. Біздің X5-іміз упаковкамен бәрі дайын тұр. Қазір уже антикор бастаймыз. Жуылғаннан кейін міне көрсеңіздер болады. Мына жерде қалай кеткенін уже. X5-ті 25-ші жылға пробегі 30 мың. Бірінші пароктары кетіп жатыр, міне көрдіңіздер ма? Рыжиктер. X5 плюс жаңдан парогынан басталады. Менде бір видео болған TikTok'та тоже. Яғни бұл машина, еще бір момент, бұл машина Қытайда заводтан шығады, бұл тұрады. Ояқта қанша уақыт тұратын бір құдай. Үйде тұрады. Тұрғанда ол терлейді машина. И ол киппейді. Жүрген машина ол кипеді.
сумен ауамен кеуіп кетеді жылдамдықпен желмен. Ал тұрған машина ол терлеп тұра береді. Ол шекараға келіп бір тұрады, мында келіп салонға тағы тұрады. Ол тұрып уже очаг бастап кеткен машиналар, жаңағы айтып тұрмын, эксперттер басталып деп тұрмын ғой. Ковальтер тоже самое, солардың бастап кетеді очагтарын. Сол себепті бізде обработка полностью астын түгел лонжернан бастап полностью жасаймыз түгелін. Полностью разрезать, глушитель, тепловые отражатели, мына жерде 55-тарда, 55-терде, мына жерде пластиктік нелер бар, защиталар бар. Иә, көрдім. Не шешіледі, бак шешілмейді. Бактың артына шешіп жасауға болады, просто ол қаражатқа байланысты. Клиенттің қалауына байланысты. Қымбат түсіп кетеді. Қымбат түсіп кетеді, иә. Бірақ оны прям шешіп, ондай қажеттілік керек емес. Себебі бактың арты прямой реакцияға түспейді, а көрінетін жерлердің бәрін біз обработка жасаймыз. Максимально қай жер көрінеді? Максимально жетеді, сол жерге жасаймыз полностью. Артқы усилитель бампера дейді ғой, соған дейін полностью жасалады. Үлкен рахмет сұхбатыңа, айтқаныңа. Обработка и обработка скрытых полостей дейді ғой. Соны жұрт просто білмейді да, кейбіреулер айтады жасау керек, дейді, біреулер айтады қой, зачем ол, не үшін керек. Сол сияқты жаңа сенің осындай комментарийлерің жұртқа ақпарат қой деген ғой. Жалпы бізде Астанада тұз шашады, тұздың көлемі деген прям ана біз КамАЗда жүрді, артында бүйтіп шашып жүреді. Реагент. Төлеп жүр ғой, ол бірақ емес, ол реагент шашады кәдімгідей. Химия, кәдімгідей. Ал егер де сіз мысалы оңтүстікте немесе батыста тұратын болсаңыз, онда батыста хотя влажность тоже бар. Ну, теңіздің тұзы. Мысалға Атырауда жері и так тұзды. Так тұзды Атырауда. Сорлар көп. Атырауда жақтарда мысалы. Енді оңтүстік жақта білмеймін енді қандай. Оңтүстік жақта ондай жоқ шығар. Оңтүстік жақта ондай жоқ шығар. Ал бізге Астана бұл қыс көп. Потому что мұз да бізде ерту керек қой. Ерту керек мұзды. Мысалы қыстың күні байқайсыңдар, мысалы дала -15, бірақ дворда қар еріп жатады. Еріп жатады, иә. Ол қалай? Дала -15, дворда қарлар еріп жатады. Жолда қарлар еріп жатады. Ол реагент қой. Реагент. Мына жерде қазір данный момент 55 үшінші поколение тұр. Ол автосалоннан Мадарадан келіп тұрған. Жакенте деген ба? Иә, көрдім ол кісіні. Енді мен өзімдікін осы алиге кіргізейін деп жатырмын, бұйырса қабылдайды қазір. Сол. Бастаймыз. Рахмет. Оқасы жоқ. Жұмысқа өте жауапкершілікпен қарайды екен. Мен машинамды қабылдап алды, содан кейін бүкіл этаптарын жаңағы видеоға түсіріп, маған WhatsApp-қа жіберіп, мына жуып қойдым, мына кептіріп қойдым, мына жағып қойдым деген сияқты. Мына видеода ілініп тұрған мен машинам. Мен алиге тастап кеттім, содан кейін сұрағам, астын түсіріп берерсің көрейік деп. Ол көтеріп, осылай түсіріп берді. Өзіңіз көріп тұрғандай жаңа машина, бірақ қыстың балшықтары жабысқан. Бір қарағанда бәрі жаман емес, жақсы, енді жаңа машина ғой. Дегенмен бір өзің көріп алған дұрыс болады. Мына видеода Али машинаны жуып қойған астын бәрін, сыртын салафанмен толықтай қаптап. Мына жерде даттану басталып жатыр, шамалы. Бір точка. Мына екіншісі. Ондай қатты емес, бірақ бар көзіңіз көріп тұрсыз. Мына үшінші точка. Мына сваркленген жерлерде жаңағы тез басталады екен. Бүкіл шешу керек нәрселердің бәрін шешіп тастайды, осылай көрсетіп жатыр. Так, міне тазалап тастадым. Кислотасы шашып қойдым, кебет өзі. Мына жерде тоже тазалап қойдым. Мына жерде. Мынау Алидің жіберген үшінші видеосы. Бұл жерде уже машина өңделген астың бәрі. Мынау жаңағы не ғой? Мовиль деген скрытый полости обработаны дейді ғой. Астың бәрі қап-қара болып тұрады осылай, яғни су жаңағы реагенттерге реакцияға түспейді машина. Былай айтқанда бетінде пленка тұрады ғой. Жаңа өзіңіз көрдіңіздер ғой. Жаңа машинада 3 точка даттану жай ғана басталған. Бірақ оны кислотамен өңдеп, осылай кептіріп, астын осында жағып шығады. Сосын жаңа полыстардың бәрін ішіне мовиль немесе пуш сала деп атаймыз ғой, соны жағып. Машинаңыз осылай қорғалады. Көңіліңіз әйтеуір жасап қойғаныңызға тыныш жүресіз де. Негізі қажет қызмет осылай жасап қойғаныңыз дұрыс. Бұл видео жаңағы
қазір көріп жатсыздар ғой, елімізде Қытай көліктері көбейіп бара жатыр. Бұл жарнамада емес, мен жарайды ешқандай ссылкаларын көрсетпеймін. Себебі мен ол Алиге барғанда мен толықтай ақшамды төлеп өзім бұл қызмет жасатқам. Сіздер өздеріңіз білесіздер, қай жерде жасатқыңыз келсеңіз, осы Астанада тұрып жатсаңыз, басқа біреулерді білетін болсаңыз, сол жерге де бара беріңіздер. Біздің бауырларымыз қазір көбі сатып алады Қытай көліктерін. Кейбіреулері біледі, кейбіреулері білмейтін шығар. Сол білмейтіндері осындай жағдайлар алдын алу үшін біліп жүрсін деп түсірген видео. Жақсы, рахмет.